үздік озық және тиімді технологиялар хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Жер қара құрдымға қарай кетіп барады. Бұрынғыдай емес, бұл процесс қазір жылдам жүріп жатқаны анықталды. Орташа есеппен секундына 7 шақырым жылдамдықпен. Бірақ соның өзінде құс жолы галактикасына дейінгі қашықтық 2000 жарық жылына тең. Енді үрейге берілудің қажеті жоқ. Жер жылдамдығын арттырды деп те айтуға келмейді. Тек бар болғаны жапондықтар жаңа құрылғы арқылы бірқатар есеп жүргізіп, жердің қара құрдымға жақындап бара жатқан жылдамдығын анықтауға тырысқан. Жоба аясындағы зерттеу жұмыстары 2000 жылдар басталған. Мақсат үш өлшемді жылдамдықтың картасын жасап, құс жолы кеңістігінің құрылымын түсіну еді. Осы мақсатта интерферометрия деген тәсіл қолданылды. Ол Жапон архипелагы бойынша бірнеше жерде орналасқан радиотелескоптардың қуатын біріктірді. Нәтижесінде ғалымдар диаметрі 2300 шақырымға тең телескоп қана бере алатын мүмкіндікті пайдаланды. Бұл бұрын-соңды болмаған сапа. Былайша 10 микросекунд дейміз. Бұл айдың бетінде жатқан тиынды көре аламыз деген сөз. Биыл 99 объектіге қатысты ақпараттан тұратын алғашқы жинақ жарық көрді. Осының негізінде және өзге де зерттеулерге сүйене отырып, астрономдар галактикадағы объектілердің жылдамдығы мен олардың орналасуы көрсетілген карта жасап берді. Енді картадағы ақпаратқа сенсек, галактиканың ортасы мен сол жердегі қара құрдым жерден 25800 жарық жылы қашықтығында орналасқан екен. Бұл 1985 жылы Халықаралық астрономия кеңесі жариялаған ресми ақпараттан әлдеқайда жақын. Ол кезде 27700 жарық жылы делінген еді. Ал жер секундына 227 шақырым жылдамдықпен қара құрдымға жақындап барады. Енді ғалымдар галактика ортасы қара құрдым маңындағы объектілердің жинағын жасауға ниеттеніп отыр. Тағы ғарыштық маңызы бар жаңалық туралы. НАСА ғалымдары анықтағандай, галактикалар арасындағы кеңістікте бізге белгісіз жарық бар екен. Астрономдар бар жоғы жұлдыздар арасындағы қараңғылықты анықтамақ болған. Ол үшін НАСА New Horizon аппаратын қолданыпты. Қазір бұл құрылғы жерден 6,5 миллиард шақырым қашықтықта ұшып жүр. Зерттеу қызықты нәтиже берді. Жұлдызаралық кеңістік 2 есе жарық екен. Бізге белгілі жарық көздері бұлайша жарықтандыру мүмкін емес. New Horizon құрылғылары ғаламшардағы жұлдыздар шоғыры, немесе жеке жұлдыздардың да жарығы бізге белгілі жарық көздерінен 2 есе төмен екендігін анықтап берді. Ғалымдар жұлдызаралық кеңістікке қосымша жарық қайдан келетінін дөп басып айта алмай отыр. Болжам бойынша алыс ғаламшарда Хаббл обсерваториясының өзі анықтай алмай отырған карликті галактика болуы мүмкін. Немесе бұл жерде зерттеуге кедергі келтіретін шаң тозаң бар. Бір сөзбен ғалымдардың жұмысы жетерлік. Facebook криптовалюта шығаратын болды. Бұл жайында көп айтылып, кейін басылып қалған еді. Енді міне Libra деп аталатын крипто ақша 2021 жылдың қаңтар айында шығарылады деген ақпар тарады. Бұл жөнінде Libra-ны жасауға қатысқан белгісіз адамдарға сілтеме жасаған Financial Times хабарлайды. Бұған дейін айтылғандай, Libra бірнеше цифрлық монетадан тұруы мүмкін. Соның кейбірі ақш доллары сияқты ештеңемен қамтамасыз етілмеген валюталар болады. Енді Facebook бағамы ақш долларына бекітілген стейбл коинді айналымға шығарады. Бірақ бір валютаға байланған бір монета шығарудан үлкен мәселелер туындауы мүмкін. Ол жайлы Facebook өкілдері біледі. Компаниядағылар құбылмалы ақша шығарудан аулақ. Керісінше уақыт өте келе қолданушылардың Libra-ға деген сенімі арта беру керек дейді. Және енді бір мақсат банк қызметіне қолы жетпей жүрген адамдарға ақша аудару мүмкіндігін ұсыну. Facebook-тың есебі бойынша әлемде осындай 1,7 миллиард адам тұрады. Әзірге осы. Хабар 24 телеарнасынан берілген хай-тек бағдарламасына айтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Электронды поштамыз экранның төменгі жағында көрсетілген. Келесі көріскенше.